Ассалаумағалейкум, баршаларыңызға қайырлы таң. Қалайсыздар, амансыздар ма? Түр ұйқы қанбаған тұр, бірақ ерте тұру керек. Бұйыртса, жолға шығамын, қазір дайындалып жатырмын. Заказдардың барлығы дайын, иншалла, Аллаға шүкір. Қазір жолға шығып барып, Алла қаласа, Бишкекке до обеда жетіп, заказдардың барлығын жіберіп, табыстайтын адамдарға табыстап, сөйтіп обратно бүгін қайтамын. Солай Бишкекке келдім. Тамақтануға келіп, тамақтанып алып, осы жерде отырып, доставкалардың барлығын дәл осы жерден жіберемін. Тағы да алам деген кісілер болса, наличка алам деген кісілер болса, дәл осы жерден келіп алып кетсеңіздер болады менен. Осы жақтан мен, мына жақта товарлар, товарларды салып жібере салып, сразу кетемін. Телефон, блокнотым, блокнотқа қарап отырып, телефонмен звондап отырып, заказдардың бәрін жіберемін. Тағы да тапсырыс беремін деушілер болса, қабылдаймын. Қазір осы жерден сразу тапсырыстарыңыз. Қалай доставить етемін, мынаның бәрін қалай жеткізіп беремін деп уайымдап отқан кезде қасымнан екі бауырым табыла кетті. От души, роднойлар. Міне, заказдарды жіберіп жатырмыз, шүкір. Мына жаққа жазып отырып, барлығын егжей тегжейлі. Мұнда бізде, достар, екі штук қалды. Осы екі штукқа үлгерген адам үлгерді, үлгермеген адам болса, мен қайттым осы Алматыға. Қазір бітіп қалды уже, доставкамен, курьермен жіберіп жатырмыз жан жаққа. Сөйтіп бітіріп қайтамын. Жерде чалап деген бар екен, өте күшті екен, шөлді қандырады. Доставканың бәрін жасап біттік, шүкір. Енді соңғы екі заказ қалды. Сол екі заказды бітірсем болды, сонымен Алматыға жолға шығамын қайтадан. Сонымен бүгін барып, тағы да кешке қарай жұмыстарым бар. Одан кейін барып, бір примерно келесі апта ма, қайтадан келемін, заказдар егер нормально түссе. В общем, төрт адамға Турцияға жолдама берілді. 15 штук Нұрдый әкелдім. Сонымен қайтып бара жатырмын. Погода осындай болып тұр, күн бұлттанып тұрғанмен, бірақ ыстық екен. Ал шөлді қандырады екен, жақсы екен ол шалап деген. Анау не деген көрініс, ей, машалла! Осы мерспен қайтып бара жатырмық. Адам күтіп тұр ғой. В общем, бүгін доставканың барлығын жасадық, Аллаға шүкір. Ол доставка заказ берген адамдардан да бөлек адамдар келіп алып кетті. Отзывтарды көрген екен Инстаграмда, базар жоқ. Осы Нұрдый өнімін алған адамдар, қолданып жатқан адамдар, сіздерден отзыв күтемін. Сіздерге көмектесетініне мен 100% сенімдімін ол өнімнің. Және де Турцияға баратын адамдар, сіздерге сәттілік, жолдарыңыз болсын, аман есен қыдырып қайтыңыздар. Бір жолдамада екі адам, бір жақыныңызбен немесе ата аналарыңызды жіберіп, обязательно қуантыңыздар. Менің өзім октябрь айында Турцияда жолығатын боламыз. Алматыға келсек, мынандай страшный жаңбыр болып жатыр. Енді енді сәл басылды. Мен ана жақта подземканың астында тұрдым, үстім су болып қалды. Жүгіріп бара жатырмық үйге. Қазір ғана түсіп қойса екен. Оп. Иә, достар, негізі сапалы бір жұмыстан кейін, максималды түрде жұмыс істеп, жұмысың барлығы рет ретімен жүріп, клиенттердің көңілін тауып, клиенттер риза болып жатса, көмектесіп жатсаң адамдарға, вот сол кезде негізі бір көңілің бір жайланып, риза болып қаласың өзіңде. Негізі адамның ұйқысын қандыратын тек қана ол сапалы ұйқы ғана емес, ол осы бітіп жатқан жұмыстарың бір жағынан септігін тигізеді ұйқының қануына. Енді біз даладағы душқа түсіп алып, үйге келіп, үйдің душына түсіп алдық. Енді қазір жатар алдында клиенттермен жақсылап сөйлесіп, ответ беріп, одан кейін барып ұйқыға жатам. Ертең қайтадан тіршілік, тренировка ертең. Солай.